Анасы 7 миллион теңгеге сатып жібермек болған нәресте балалар үйіне орналастырылады. Бала 2 аптаға жоқ пневмониядан емделген болатын. Осы аралықта ауруханаға ешқандай туыс іздеп келмеген, сондықтан оны балалар үйіне жіберу туралы шешім шығады. Дәрігерлердің айтуынша, бөбектің жағдайы қазір жақсы, бүлдіршіннің анасы бүгінде тергеліп жатыр. Бізде қаулы дайындаймыз. Негізі арнайы ресми құжат болады, баланы орналастыру үшін. Сол құжаттардың кішкене кешіңкіреп дайындалуына байланысты біз баланы бүгін орналастырайын деп жатырмыз. Баланы ешқандай туысы келген жоқ, баланы алуға. Бізде мына қылмыстық іс қозғалып жатқаннан кейін баланы тікелей сол мекемеге орналастыруды дұрыс деп шештік. Сондықтан баланы қазіргі таңда Шымкент қаласындағы мамандандырылған бөбектер үйіне орналастырудамыз.